Буки, Қарақалпақ тіліндегі аудио кітаплар платформасы платформасы inom аудио ертек Қарақалпақ фольклоры тыңлаң һәм жақыларыңызға тарқатың Маңлайында айы бар қыз бұрынғы өткен заманда сол заманның қадімінде бір кемпір менен ғары болыпты оның жалғыз қызы бар екен ғары қыздың сол ауылдағы қызларды оқытатұғын мектепке береді қыз мектепте оқып жүре береді бір күллері қыздың мұғалімі оны қасына шақырып алып сенің анаң жаман аял ол бір күні саған жамандық қылады соның үшін сен оны өлтір деп үгітлей басайды. қыз мен қалай өзімнің туған анамды өлтіремін деп қайылшылық бермепті бірақ мұғалім қыздың ізінен қалмай ақыры оны көндіріпті анамды қалай өтіруім керек деп сұрапты қыз аялдан сен анаң үйіңнің қасындағы көлге су алуға барғанда ізінен барып суға итеріп жібер депті қыз жуға аялдың айтқанын іслеп анасын өлтіріп қойыпты айтқаны болған мұғалім хаял қызды күнде үйіне апарып сыйлап қыздың әкесіне тиюді ойлайды қызға әкесін сол хаялға үйленуге үгітлеуін айтады қыз әкесіне аға сен енді үйленуің керек біздерді оқытатығын мұғаліміміз жақсы хаял соған үйленсең депті әкесі қызының сөзін жықпай жаңағы хаялға үйленіпті ол хаялдың бұрынғы күйеуінен бір қызы бар екен қыздың әкесіне тиіп алған хаял қызға күн бермейтұғын болыпты күндерден бір күні сол елде үлкен бір той болады өгей ана өзінің қызын ертіп тойға баратұғын болады ол өгей қызына түні менен еру үшін бір құшақ жүн береді түнде һәмме жатып қалғаннан кейін қыз жүнді алып далаға шығады далада қатты самал болып тұрған екен жүнді самал ұшырып бір құдыққа апарып тастайды қыз өгей анасының жазасынан қорқып өзі де жүннің ізінен құдыққа секіріпті бір уақытта қыз көзін ашып қараса қасында бір ғары отыр Қары қызды үйіне ертіп келеді қыз ғарының үйін жақсылап сыпырып тазалайды ол ғарының үйінде екі үш күн болғаннан кейін ғары оған жойтқан жүнің ішкі бөлмеде тұр ала ғой балам дейді қыз ішке кіріп жүнін алады қараса жүннің қасында жылтыраған бір зат тұр қыз қызықсынып жаңағы затты ұстап көрген екен Маңлайында ай пайда болыпты айнаға қараса бұрынғыдан мың есе сұлуланыпты Қары қошасып атырып оған жіпек көйлекпенен күміс жалатылған кеуіш беріпті қыз үйіне келгеннен кейін өгей анасының іші жанып өзінің қызымда сол жерге жіберуді ойлапты қыз оған болған хадисінің хаммесін айтып беріпті өгей ананың қызы да баяғы құдыққа келіп бір етек жүнді тасап жіберіп ізден өзі де секіреді көзін ашып қараса қасында бір ғары отыр ғары бұны да ертіп үйіне келеді. қыз еш жұмыс істемей ғарының үйінде екі үш күн болыпты төртінші күні ғары оны шақырып алып қызым жойтқан жүнің төргі бөлмеде депті қыз бөлмеге кірсе жүннің қасында бір жылтыраған зат тұр оны ұстаған екен бетінде жара пайда болыпты арадан бір апте өткеннен кейін баяғы айтылған той күнінде жетіп келіпті өгей ана өз қызын ертіп маңлайында айы бар қызға бір талай жұмыс тапсырып тойға атланыпты. қыз да баяғы ғары берген киімдерді киіп олардың ізінен кетіпті қыз тойға келсе көп адам жиналған екен ол да қызлардың қатарына барып отыра береді қыздар отырған үйге кіріп келген байдың баласы оның сұлулығын көріп қайран қалыпты ол қыздың қасына келіп оған айрықша құрмет көрсетіпті қыздың есіне өгей анасының бұйырған жұмыслары түсіп той тарқамастан асығып кетіп бара аяғындағы бір кеуіше түсіп қалады бір уақытта жігіт қызды іздесе оны еш жерден таба алмапты қызметкерлер тек оның кеуішін ғана тауып келіпті ертеңіне ол сол елдегі қыздардың барлығына кеуішті кигізіп көруді үліпті кеуіш тек өзінің иесінің аяғына ғана шақ болады қызметкерлер қызды байдың үйіне әкеліп баласына көрсетеді жігіт маңлайында айып бар қызға үйленіп екеуі де мақсет мұратына жетеді